Баршаңызға сәлем, ота жасау бөлімшесіне қош келдіңіз. Бұл біздің лапароскопия ота жасау бөлімшеміз. Қазір көріп тұрғаныңыздай, бұл жерде лапароскопия отасы өтіп жатыр. Бұл ота жасау бөлімшесінде біздің құрметті, қадірлі уролог-андролог дәрігерлеріміз ота жасайды. Ал енді сіздерге гистероскопия отасын жасайтын бөлімшемізді көрсетемін. Жүріңіздер. Бұл біздің кіші ота жасау бөлімшеміз. Кіші ота жасау бөлімшеміздің үлкен ота жасау бөлімшеміздің айырмашылығы, кіші ота жасау бөлімшесінде біз наркозсыз аз уақытта өтетін ота жасаймыз. Мысалға, гистероскопия отасы. Ал достар, сонымен біз ота жасау бөлімшесінде болдық, бірақ сонымен біздің видеомыз аяқталған жоқ. Сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде жауап беремін. Кездескенше.